Қарағанды кремний зауыты биыл 12 мың тонны өнім шығарған. Бұл туралы ұжымның басқарма төрағасы Қылышбек Ізбасханов мәлімдеді. Металлургиялық зауыт 2010 жылы ашылған болатын. Алайда 3 жылдан кейін техника мен қаржы тапшылығына тап болған өндіріс ошағы жабылып қалды. Бірақ заманауи құрылғылармен жаңаша жабдықталған зауыт былтыр қайта ашылып, алғашқы өнімдерін шығара бастады. Әзірге кремний тек Ресей мен ақш және Еуропа елдеріне экспортталып жатыр. Қылышбек Ізбасханов Қазақстанның айтуынша, қазір білікті кадрлардың жетіспейтіні үлкен мәселеге айналған. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін зауыт қызметкерлері техникалық колледждерде біліктілігін шыңдап жүр. Уровень, профессиональный уровень. Қазір барлық мәселе білікті кадрларға келіп тіреліп тұр. Біздің жұмысымыз табысты болу үшін бағаны төмендетуіміз керек. Екі ай бұрын кремний құны 2200 доллар болса, қазір ол 1800 долларға түсті. Қазір біз осы бағытта жұмыс істеудеміз. Бастысы сапалы өнім өндіруге тырысамыз.